шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сізбенен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз Марат, ау, сен ана әншілердің ойын не қылдың ба? Нені ма? Не қылып қойдың ғой? Не қылып қойғаным қашан ерке бұны? Ау, ненше не қылдың ба? Оны да не қылып қойдың ба? Ненің несі ма? Ет жүргенде нетіп қалған? Анау нені не қылдың ба деп тұр. Оны нетіп қойдың деймін, не қылғанда, не қылғандармен бірге не қылып қойдың ба? Не айтып отырсың сен қазір? Аккумулятордың батарейкасын айтып тұрмын. Мен саған үтікті өшірдің ба деп тұрмын. Ой, мен ана неғып жүрген немізді айтып тұрма десем бе сен? Мен саған айттым ғой, нені не қылдың ба дедім ғой, нені не қылдың ба деген. Өзің айттың ғой, не қылғанда не қылып жүр деп. Енді не қылдың екен сен? Не қылса бастайық та. Не қылса шапала құрайық. Не қылса біз бастаймыз. Қош келдіңіз достар, әдеттегіде еліміздің ең көңілді телебағдарламасы Қазақтаймыз сіздермен бірге Мырзабек Еркебұлы. Орал Азимаран. Зара Туштра Бэнд. Қош келдіңіз, біз бастаймыз шынымен де. Алаңсыз енді сезіндім бостандықты шале. Бойында арыстың еділмен таныс. Еділмен? Еділ. Қалай ғана, оңай ғана, арманыңа шырайнала. Тает во рту, а не в руках, ол? M&M's. Жақ, қазғарда. Hey, жігіт. Welcome to Шымкент. Welcome to Шымкент. Е, братан. Welcome to Шымкент. Welcome to Шымкент. Жауын кешкен, жауын кескен, күндер қайда қараған. Бір рет күзген, шықпас естен, мөлдіреген жанары. Жанар Дугалова. Аха, қай ән? Сезімімді ұрладың. Жоқ. Сезімді неге? Ала? Кет? Кеттің. Пе? Кет пе? Кетпедің. Сен ше. Аламын деп талайлар қолын созады. Жеткізбейді өзіңе жолдың ұзағы. Аққу болсам адамын көлдің қонағы. Жаным саған жет алмай көзім қызады.
Кеш қызықтаймыз. Ендіше құрметті достар, келесі біздің сахнаға шығатын қонақтарымыз өздері сұлу, өздері дарынды, жай ғана Кеш YouTube-ға қарсы алыңыздар. Дұрыс айтасыз. Мен ойымша сөзді өз артық сияқты. Бізден бірге Кеш YouTube-ға барлығымыз білеміз. Кеш YouTube-ы бізбен бірге. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер, Элизат, Назым, Балжан. Қалайсыздар? Көңілдеріңіз қалай? Керемет. Керемет. Көрмегелі көп болды сіздерді. Негізі айта кететін нәрсе, Кеш YouTube-ы біздің бағдарламаның ең тұрақты қонақтарының бірі. Сондықтан біз бұларды шақыра береміз. Бұлар болса келе береді. Болашақта да солай. Болғай, құрметті қыздар, құрметті қонақтар, мен ойымша шақырмасақ та келе беріңдер. Мың рет келдіңіздер, мың рет сұрақ қойылды. Мен ойымша бірден іс-әрекетке кірісетін кез келді. Құрметті қыздар, мынадай сұрақ. Сіздер жалпы енді интернетте отырасыздар, иә? Иә. Телефонда қазіргі таңда түрлі мессенджерлер бар. Олардың қайсымен қолданасыздар? Реклама жасағым келмейді. Ау.
агент па сенкі? Рекламда зам келмейді, мейлру агент. WhatsApp, сосын SMS. WhatsApp, SMS. Контакт. Сосын хат деш. Одноклассники. Негізі көп қой ондай. Друг вокруг, айта бер, бәрін. Хатырлатып айта берсін. Ондайды білмеймін. Қыздар мойындасыңдар, суретке түсесіңдер, содан кейін қанша программа ашасыңдар? Қанша программа ашасыңдар? Иә. Көп деген программа ашасыңдар. Қыздар мойындаңдар, ал мен өйтпеймін десе. Жоқ, мен өйтемін. Өйтемін. Негізі бұл сұрақты бекерден бекер қойғанымыз жоқ, себебі қазіргі таңда барлығымыз WhatsApp-та отырамыз. Түрлі группалар болады. Сіздер қай группаларда отырасыздар? Сіздер міндетті түрде телефондарыңызда класстастар деген топ бар. Тағы қандай топтар бар? Класстас бар, курстас бар, туысқандар бар, сестры деген бар, друзья деген бар, өзіміз кешу бар, кешу бар, тағы да... Өзіміз кешу бар? Асқабақ деген. Асқабақ деген? Асқабақ деген топтар бар екен. Асқабақ деген не топ? Асқабақтың суреті тұрады. Білмеймін, просто суретін қойып қойған ғой асқабақтың. Ол топта не туралы сөйлесесіздер? Неше түрлі әңгімелер болады. Кіргізейін ба екеніңізді? Асқабаққа кіріп, қораға кіріп кетпейік біз. Өздері ән айтатын группаға кіріп алып, бізді WhatsApp-тағы группаға кіргізіп жіберейін деп тұрған болар. Асқабақ деген негізі интриге болып қала берсін, иә? Иә. Жалпы қыздар, біздің байқағанымыз бойынша сіздердің әндеріңізде көбінесе сұрақтар бар. Сұрақтардан құралған әндер. Тіпті кешуді былай қойып, негізі қазақ эстрадасындағы әндердің көбісінде сұрақ көп. Бірақ ол сұрақтарға жауап жоқ. Дәл қазір сіздерге шағын ойын ұсынбақшымыз, осы сұрақтарға жауап беріп көрейік. Яғни қазақ эстрадасындағы әндердегі сұрақтарға кеш ютубымен бірге жауап беріп көреміз. Қошеметтеріңіз. Ол қалай болатын, қазір бірінші нұсқасымен көрсетіп көрейік. Мысалға бірінші сұрақ қанекет деп көрейік. Жауабы? Үміт. Үміткеніме ғашық. Жалғасын ба? Түсіндіңдер ма? Түсіндім. Яғни әндегі сұраққа әндегі жауаппен жауап беруіміз керек. Қанекі тағы бір рет көрейік. Сұрақ? Неге сый? Жауап? Неге деді? Жауабы мынандай. Үміткеніме ғашық. Түсіндіңіздер ғой, иә? Жалпы енді келесі кезекте біз сізге осындай әнмен сұрақ қоятын боламыз. Сіздер жауабын табуларыңыз тиіссіздер. Яғни әнмен жауап беруіңіз тиіс. Кез келген әнмен. Ендеше бастайық. Сұрақ. Жауап қандай деп ойлайсыздар? Қандай әнмен жауап айтуға болады екен осы сұраққа? Бәрі жақсы болады. Келмейді. Қалай ғана бәрі жақсы болады. Енді қалай ғана жақсы деген сөз ғой. Қалай ғана жүрегімді ұстап тұрып жылаттың. Менің ойымша жақсы нұсқа. Бұл да болады, бұл да болады. Ал бірақ біздің нұсқаны тыңдап көрейік. Сонымен сұрақ. Қалай ғана. Және жауабы. Солай да солай қарағым. 30-дан асып. Бәрекелді. Әрмен қарай жалғастырамыз, келесі сұрақ. Неше еді сағатыңыз дейді. Аха. Тілің ұшында тұр ма? Неше еді сағатыңыз деген әнге жауабы қандай болады? Тик-так, часики идут, а стрелки носики бегут. Жалпы, негізі былай қарап тұрсаң, негізі дұрыс жауаптың орысша нұсқасын айтып беріп отыр. Керемет, менің ойымша. Ал енші біздің нұсқаны тыңдап көрейік. Иә. Бірінші сұрақ. Жауабы? Ал енді жауабы. Көрдіңіз бе? Оп оңай. Тағы бір сұрақ, кеттік. Айтшы, кім бұл кім? Кім? Ол сен емес. Біздің нұсқаны көрейік, қанеке. Кеттік, сұрақ. Және жауабы. Аты сенің болады, түрі ғана.
Бәрекелді. Рахмет, рахмет. Бірден жалғастырайық осы темппен, құрметті достар, келесі сұрақ. Қалай сүйдім сені. Ал? Солай ғана. Бәрекелді. Керемет нұсқа, ендеше дұрыс нұсқасын тап көрейік. Сұрағы. Қалай сүйдім сені. Жауабы. Қолай сүйдім сені. Жауап оп оқиын, қолай сүйдім сені, қолай сүйдім сені. Кеттік, әрмен қарай жалғастырамыз. Келесі сұрақ. Ауылға жүр десем, менімен барасың ба? Ал. Ауылға жүр десем, менімен барасың ба? Жауабы қандай на? Жоқ жаным, саған сенгім келмейді, алдаған сүнгім өтті. Бәрекелді! Мен көмшірім намысқа жақсырақ сияқты, дегенмен тыңдап көрейік. Иә, сұрағы. Ауылға жүр десем, менімен барасың ба? Және жауабы? Барамадым қасына, бара. Жалғастырайық, келесі сұрақ. Ай, сұлуыз қалың қалай, көңілім. Ой, сұлуыз қалың қалай дейді. Әттең ай, өткен ай, ны орам. Енді, әттең енді мүмкін жаман болып тұрған шығар. Енді адамның түрлі күйлері бар ғой. Менің өмші жақсы нұсқа сияқты. Дегенмен тыңдап көрейік, кәнеке. Сұрағы. Ай, сұлуыз қалың қалай. Жауабы. Шүкір, шүкір, Аллаға шүкір. Нормальный жауап көрдіңіз? Позитив, позитив. Сұрақ қойған кезде үйсіп жауап беру көрі. Әттең ай демей. Келесі. Кеттік. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа райыма жақпаған. Неге кетеді біздің ауылдан? Неге ол қыз ауылдан кетеді? Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ, сен іздедім, үмітті үзбедім. Көрдің бе, Алматыға қалаға кетіп қалған ғой. Тыңдап көрейік. Дегенмен дұрыс жауабын тыңдап көрейік. Бірінші сұрағы. Ауылдан біздің неге кетеді, ауа райыма жақпаға. Және жауабы. Алматыны түндерін ай. Жобалап келді, е? Мағынасы жағынан енді... Менің ойымша мәні бір сияқты. Келесі сұрақ тыңдап көрейік. Кім үшін осының бәрі ме айтқан дейді? Иә. Әннің бәрі айтыр, сен үшін деп айтылады. Сен үшін, сен үшін, сен үшін, нөмнің бәрі. Онда я. Бұл кешу тобының жаңа әні болатын. Оны ешкім білмейді, жаңа ғана дәл сақтады. Ғаділбек айта ма? Ғаділбек аға айтады. А, Ғаділбек аға айта ма? Иә. Немесе? Бір сен үшін жанарыма мұң тоңды. Бірнеше вариант берді достар. Браво, браво, құрметті достар, ендеше. Ол да мүмкін. Біздің нұсқаны тыңдап көрейік. Бірінші сұрағы. Жауап. Сағынсам сарылдатының үшін, жаханды тарылдатының үшін, жазықсыз сабылдатының үшін. Пулотын бір сұраққа үш жауаппен жауап берген ғой бұл. Үшін деген сізге байлан оған ғой біздің редакторлар. Жалғастырайық. Келесі сұрақ. Кім кінәлі? Кім кінәлі? Кім кінәлі? Аққайын басында қыз бен жігіт. Кінәлі болып қалдым ба? Мен осылай қанымда. На-на-на-на-на-на-на-на. Бола ма? Бола да. Олар бірақ жауабын тыңдап көрейік. Бірінші сұрағы. Кінәлі. Енді жауабы. Болт. Сен. Жалғастырайық, келе сұрақ. Қайда қайда жүрсің? Қайдасың сен? Бойында арыстың Еділмен. Еділмен таныстың. Еділмен? Еділ. Анарбай еділ ба? Еділмен таныстың. Өзіңмен таныстың.
бәсе. Тыңдап көрейік қанеке сұрақ. Қайда қайда жүрдің, қайдасың сен? Және жауабы? Жылдың бойында сен іздедім. Ше түрлі әндер бар екен ғой. Келесі сұрақ тағы. Ол сен емес. Кен. Ол мен емес, ол мен емес. Дұрыс, бәрекелді, құрмет достар. Қош еметтеріңіз, құрмет достар. Дәл тапты менің ойымша, бәрекелді қыздар. Соңғысы әсіресе дөп түсі десек де болады. Қыздардың өздерінің қаншалықты меломан екендіктерін тағы бір рет барша көрерменге дәлелдеді деп ойлаймыз. Біз қанша дұрыс жауап тапсақ та, бұлар өзінің нұсқасын ұсынып, ол да дұрыс жауап болып шықты деп есептеуге болады. Қыздардың нұсқалары тіпті біздікінен де қызығырақ болды десек қателеспейміз, ә? Бүйтіп шықтық. Кеш ютубына қош еметтеріңіз. Құрметті қыздар, керемет көңіл күй сыйлағандарыңыз үшін рахмет. Ал дәл қазір сіздердің әсем әуендеріңізді сахнада тыңдасақ. Бола ма? Болады. Ендеше қабыл алыңыздар сахнада. Күн өтеді, биікке тек шет өмірде ме? Күйіктен күш деді төбіңе кел. Жақұттай жайына шектен тыс. Күшілді кешегі. Кешегім дедің, тек жетсен де бас қырғармандайсың ал жаным. Бүгін қандайсың, болды ғалауың. Ешкім де білмейді құбылған алау сағым. Өмірдің заңы бүгін балтатқанда мәңгі масақтанып. Берілме мақтанға шаттанба. Қарағым мұңайтпа қапалы. Ант беріп ләдеден тайдырды жан қалайша. Тау түбеге өрмелі
келіп әр менің бүгін аңғалша қалғаныңда оңаша түйсігіңе қоңаша шамы жарық тұла өнің жылы лебі жаңаша қаңбақша ұшып қоңып өзегінен айрылған жаққа жылы бері тұғын әуендегі тамаша кеудеңе түнген уайым жүдетеді бұлығы толып көсегеніңе жөнелтеді заман ай көңілдегі мазалайды бәсекелік әуреле бәйгеге ой тігеді үңілтеді жүректерді кірлетеді әшекей кейпін кейпіңнен көрік бере береді шыққан ебіл дебілінің сырым аттыдан әрі тәңірден әрі рухтанды ғана қолыңды көтер. Кіре бер бауырым. Сәлеметсіз бе? Сәлем, сәлем. Бас киіммен болмайды бауырым, ренжіме. Неге? Ренжіме бауырым, кірмейсің. Кат, тұра тұрыңызшы. Зірекеге звондайын. Алло, Роман Петрович. Жо, бәрі жақсы, бірақ мені қызықтаймызға кіргізбей жатыр. Қызықтаймыз ба? Болып бауырым, сөйтіп айтсаң болады. А, болып кіргізеді, иә. Да, сонда сүйкімді қыз кіреш болып келсін. Сәлем. Кешір бауырым, мынау спортивный ғой, болмайды. Неге? Болмайды деймін, басты ауыртпаңдаршы, не деген адамсың өзіңді өздерің түсінбейтін. Қазір мен Ракеге звондай. Ракелерің бітпейді екен, болды жарай, кіреш. Кіре бер, кіре бер, кіре бер. Жарайды. Қызықтаймын шалып пікіріңіз. Қасындай кіре бер. Сәлем. Ашында адам толып кетті, кіремес. Ракеге звондайын ба? Ай, кіремес болды жарайды. Ракелерің бітпей кетен сендер болсын. Рахмет. Қолыңызды көтеріңіз ханымыз. Біздердің бір жерден көрген сияқты. Осы қызықтаймыз ғой, келіп тұрасыз ғой, жарайды, кіре бер. Бауырым, болмайды. Куртка кепсің ғой. Кетші. Кешіріңіз аға. Ішінде адам толып кетті. Қазір. Сәл күте тұрыңыз. Қазір. А, әлі шеке. А, қазір шығып жатырмын. О, Раке, қалайсыз? А, Раке, Раке ма? Иә. Ой, Раке, кіре беріңіз, болады ғой сізге. Өтіңіз. Сау мүмкін. Ой, әншек, мамаң шақырып кел, сол кезден мамаңмен бірге ана кіресің, бай, кірмейсің, басқа жақтан бар. Иә, құрметті достар, біз жалғастырамыз. Құрметті достар, құрметті көрермендер, әдетте қазақтар Миланға, яғни Италияға барып киім алады. Ал миландықтар Қазақстанға келіп ән айтады. Қарсы алыңыздар, қазақ болам деп жүрген итальяндық Сон Паска! Бәрекелді! Сон Паска! Сон Паскалдың орындауында, Сон Паскалдың орындауында болған жаңа ағылшыннан аударғанда Сағыныш сезім сарнайды атты ән. Қош келдіңіз. Сон Паскаль. Рахмет. Қош келдің. Қалайсың? Қайдасың? Жақсы, жақсы. Ақырындап. Ақырындап. Жұмыстасыңдар. Жұмыс істеп жатсыңдар. Ән жазып жатсыңдар. Мен гастарбайтер ғой. Сен гастарбайтер емессің, сен достарбайтерсің. О, рахмет, жоқ. Негізінде Сон, мінекей қаншама жыл болды Қазақстанда жүрсің. Қазақ тілін меңгеріп жатырсың. Қазақ болдың ба енді? Әрине, мен қазақпын. Мін өліп, мін тірілген. Бәрекелді, ал қазақ болсаң мүмкін сенің руың да бар шығар. Руың қандай? Қазақтар руға бөлінбейді. О, міне, міне. Мынау керемет жауап. Міне, демек сен өзіңді нағыз қазақ санайсың. Нағыз қазақсың, иә? Мен нағыз қазақ. Тоқтаңдар, не болды? Не болып атыр, жігіттер? Түсінбедік. Мына жақта Сон Паскаль нағыз қазақпын деп айтып жатыр. Қойындар жігіттер, негізінде біз нағыз қазақпыз. Неге сендер нағыз қазақпын деп санайсыңдар өздеріңді?
Ну, кешіп қалдық біз, а? Қазір біз сіздерге көрсетеміз нағыз қазақтарды. Қайтадан бізді тұрыс жариялайықшы, а? А, болды, ораге, ораге, болды, ораге. Болды. Орекеңдер кеп қалды енді. Ренжімеңіз, итеке. Ендіше... Дұрыстам, жариялайық. Ханымдар мен мұрзалар. Сахынада қазақтың сары домалақ балалары орыстар шоу! Қошеметтеріңіз. Демек, сен өзіңді нағыз қазақ санайсың? Иә. А сендер өздеріңді нағыз қазақ санайсыңдар? Әрине. Иә. Ендеше, қандай қазақ екендіктеріңді дәл қазір тексеріп көреміз. Қошеметтеріңізбен бастаймыз. Ортаға, сайыскерлер ортаға. Сонымен алғашқы сұрақ, орыстар, құрт деген не? Құрт ол... Тамақ, жейтін тамақ. Сүттен істейтін тамақ. Да, пісірілген тамақ, тұщы тамақ. Қалай тамақ? Дұрыс емес, құрт деген қазақтың Рафаэлласы. Аха. Соң, келесі сөзді жалғастыр. Қазақ беспантов. Беспантова қазақ. Дұрыс емес, беспантова қазақтар болмайды. Де. Мысалы, құрмет достар, Шығыста Семейде қойшы дейді, Шымкентте қой сай дейді, Атырауда қойшы іш дейді, ал Петропавлда... Мен білем. Ол ба? Перестань. Дұрыс! Дұрыс. Сон саған сұрақ кетті. Алматыда алматылықтар, Астанада астаналықтар, ал Шымкентте... Шымкенттіктер. Жоқ, Шымкентте астаналықтар мен алматылықтар. Болашақ астаналықтар мен алматылықтар. Yeah. Жалғастырайық. Сонымен құрметті орыстар, қай нәрсе бағалы? Джип, коттедж, әлде диплом? Джип және коттедж. Джип және коттедж. Диплом. Диплом да аласың, содан кейін оның көрімдігіне жаңағы джипті де аласың, коттеджді де аласың, басқасын да аласың. Естерінде болсын. Қазақтарда солай. Так, сон. Кім ең мықты? Әкім, ағашқа, немесе олигарх? Қайсысы мықты? Ағашқа. Дұрыс емес, олардың барлығы бір адам. Келесі сұрақ, қазақ үшін ең маңызды нәрсе не? Той? Жоқ. Жоқ, қандай вариант тағы? Той два. Жоқ, тағы қандай вариант? Құз ұзатылды. Дұрыс емес, қазақ үшін ең маңызды нәрсе ол жұрт. Жұрт не дейді? Сол маңызды. Солай маңызды. Жұрттан ұят болмасын деген әңгіме ғой. Сон, Қазақстанда космосқа қай жерден ұшады? Байконур. Дұрыс емес, Шу. Сон, қазақтың асқазаны үшін ең керемет тамақ? Беш. Соның ішінде? Қазықарта. Дұрыс, қазықарта. Сон, тайт варту, а не в руках, ол? M&M's. Жақ, қазықарта. Мынандай өлеңді жалғастырып жіберіңіздер. Кабы не было зимы в городах и селах, никогда не знали бы мы... Білмеймін. Что такое соғым? Қошеметтеріңіз, достар. Онда мынандай өлең. Не надо печалиться, вся жизнь впереди. Надейся и жди. Жоқ, взял ипотеку и плати. Ереке дейін, жігіттер қазақ болуға әлі дайын емес. Көп нәрсе білмейді. Жігіттер, қойындашы, біз начинающий қазақтар ғой. Деңгейіміз интермедиат қазір. Кешіреміз бе? Қолдаймыз бе? Жоқ, негізінде біз қазақ тілін оқып жүрміз. Мысал үшін, мен кішігірім сөйлеймін. Серик түсінеді. Женя сөйлейді, бірақ не сөйлегенін түсінбейді.
Дұрыс айтасың, Саке. Бірақ біз тұрсамыз. Тұрсамыз, е? Дұрыс. Жақын арада міндет түрде қазақша сөйлей алармыз. Тамаша, керемет, жарайсын. Негізі сайрап тұр, менің ойымша осы азаматтар біздің көптеген қазақтардың өзіне де үлгі болуға лайықты деп ойлаймын. Сондықтан жігіттер қадамдарыңызға нұр жаусын, жарайсыңдар, сендерге ризамыз. Ал дәл қазір енді мінекей жаңа шағын текетірес конфликт болды, бірақ дегенмен менің ойымша адамдарды не біріктіреді? Әрине, өнер біріктіреді, шығармашылық біріктіреді. Сондықтан екеуіңіз кім қазақпын деп таласпаңыздар, бөліспеңіздер. Барлығымыз бір қазақпыз деп жүре беріңіздер. Ол үшін енді мына араларыңыздағы кикілжіңді болдырмау үшін, достасу үшін жай ғана ән айтып көріңіздер. Иә. Қандай ән? Шырайлы Шымкент туралы. Иә. Неге Шымкент туралы? Неге басқа қалалар емес? Неге Атырау емес? Неге Астана туралы емес? Неге Алматы емес? Неге Орынбор емес? Бұйырса болады. Демек сіздердің жоспарларыңызда қазір Шымкент жайлы ән, одан кейін тағы басқа қала туралы ән болады. Әрине. Осылай-осылай бүкіл Қазақстан қалалары туралы ән жазу. Иә. Иә, Ерболат Құдайбергенов сияқты. Тамаша, тамаша. Сонымен құрметті достар, қарсы алыңыздар. Сенбек, Серғазы, Жәнібек және Пасекенің орындауында Шымкент жайлы ән. Қабыл алыңыздар. Нағыз қазақтар болам деп жүрген жігіттер, арнайы сіздер үшін. Салам алейкум, ханымдар мен мырзалар. У микрофона сон Паскаль мен орыста. Если ты не был в Шымкенте никогда, оля, быстрее приезжай сюда. Каждый день той, каждый день праздник. В той хану заезжает хамер двухэтажный. Укради невесту, поймай момент. Эй, Жига! Welcome to Шымкент. Смотри, сорса сыкпа, не заметишь, как выучишь казахша. Шымкензор, шымкензын, с первый взгляд осы қалаға мен ғашықпын. Тапчанға отырсай, әңгімге айтсай. Я налью тебе четкий ташкентский чай. Все, что про нас ты слышал баяғыда, это все полная. Welcome to Шымкент. Шейханаларында шыркынай шейник шаршымай шанарақтан шықпайсын шұжықтар шейнамай шекерлерің шашулар шелектеп шашылар шли шырайлы Шымкентке шапалақ бибелеп бибелеп Welcome to Шымкент Welcome to Шымкент Welcome to Шымкент Қанымдар мен мырзалар, қызықтаймыз жобасын. 194, ақ машина кімдікі? Аппақ болып тұр ма? Аппақ болып. Мұржан сияқты жаңылып тұр ма? Жып, жылып тұр. Кеше ғана жоғын мейіз. Менің қой, сен қоя тұрш? Інім, мен жақта түсірілім болып тұр. Не ғой, алып тастасаңызшы? Қоя тұрш енді түсірілім. Кедергі істеп отыр, өтініш. Не кедергі? Бастық шығамай отыр. Бастығың жақсы не мачка, Нұрлан түсірілім деді. Қазір шығамыз ол. Аға жұмыстан шығарып жібереді ғой мені. Енді мына жақтағыларды ұят қой, қарасай. Ешкім түсіріп жатқан жоқ. Ей! Бәрін ұрттың ғой. Сен ма денеңнен қорқып бәрі қашып кетті ғой. Аға алып тастасаң. Жүрші. Ай, рахмет. Yeah.
Сонымен құрметті достар, бүгін әдеттегідей көңілді қызықтаймыз бағдарламасы және әдеттегідей өзіміздің сүйікті қонақтарымыз сахна төрінде. Қарсы алыңыздар! Абай Бегей, қошемет етіңіздер! Абай Бегей! Тайыз бағдарламасында бүгін бізден бірге. Е, аға, алғашқы сұрақ сонымен қанша болды? Қанша болды? Қанша ойын? Біраз уақыт өтті, қанша ойын? Жау, осы уақытқа дейін аспан қарап, жұлдызданып келетсіз, санап біткен шарсыз, қанша болды деп атыр? Ай. Мен басқаша түсіп қалдым. Қайсын? Мен тойдың стапқысын деп ойлап Жұлдыздағы аспанмен бірге Абай ағамыздың ставкасы деп өсіп келатыр. Қошеметтеріңіз, достар. Сонымен қанша болды, аға? Ставка ма? Жұлдыздар. Жұлдыздар көп екен, әлі де санап жүрміз қазір. Бәрекелді. Құрметті достар, біз өмірге Абай Бегей. Абай аға, дәл қазір сізбен енді шағын ойын ойнауға ниет білдіріп тұрмыз. Енді ойын оп-оңа мен ойымша сіз оңайлықпен табатын сияқтысыз. Ойынымыздың шарттары мынандай. Біз сізге біздің қазақ эстрадасындағы көптеп жайнап хит болып жүрген әндердің орысша баламасын оқимыз. Сіз қандай ән екен табуыңыз тиіс. Көреміз бе? Көрейік. Тыңдаймыз ба? Тыңдайық. Кеттік. Ендеше қошеметтеріңізбен бастаймыз. Алғашқы ән. Алматинские ночи. Свежий ветер с Алатау. Алматинские ночи. Ты мой сон украл. Алматинские ночи. Қайрат Нұртастың Алматының түндері. Бәрекелді, тыңдап көрейік. Бес бас каск топ келе жатыр. Жалғастырамыз, құрметті достар. Келесі. Эй, красавица, как дела? Заинтересовала ты меня. С легкостью теперь не отпущу я тебя. Бұл жаңа ән. Осы жылдың әні десек те қателеспеспіз. Жас әншілер. Эй, красавица, как дела, дейді? Заинтересовала ты меня, дейді? С легкостью теперь, дейді? Не отпущу тебя, деп қояды? Қуандық Рахымның. Репертуарын. Альбина екеуі бірге айтқан. Қанетіне бірге. Олай бірге тыңдап көрейік. Әй, сұлуыз қалын қала. Сай дейдесе ол дейді. Келесен. На берегу чу. Я тебя ищу. Бірден табуға болады. Шудың бойында. Шудың бойында. Я. Сен іздедім. Келесі. Чувства мои, почему не забрал? Ты все надежды у меня украл. Чувства мои, почему не забрал? Ты все надежды у меня украл. Жанар Дугалова. Ага. Қай ән? Сезімді ұрладың. Жоқ. Сезімді неге? Ала? Кет? Кеттің. Пе? Кет пе? Кетпедің. Сен ше. Тыңдап көрейік, қанеке. Келесі. Сезімімді неге ала кеттедің? Үмітімді қолжанға. Келесі. Любимой будь, любимой будь, любимой будь, у меня нет другого пути. Сүйгенім бол. Қане кетіндап көрек. Сүйгенім бол.
меломен. Ырыс, ырыс кеттік. Мынаны бірден табатын сияқтысыз. Пах, пах, какой прекрасный запах. Айқын төлеп берген. Айқын төлеп берген. Мынаны енді қиын болатын сияқты. Танцуй со мной, танцуй со мной, танцуй со мной. Билемемен, билемемен, не? Ойынның шарты тікелей аудар емес. Әуенді тап. Танцуй со мной, танцуй со мной, танцуй со мной. Айдана Меденова, биле. Тыңдап көрейік, кәнекей. Ты боишься, не можешь подойти, если не можешь, зачем вешать лапши? Ты боишься, не можешь подойти, если боишься, зачем вешать лапши? Нурбулат Абдулин. Тогда кури, кореги. Келесе, келесе, жалғастырамыз. Ой, жена брата, ой, жена брата, как насчет засвататься? Айталам оқиын ба? Ой, жена брата, ой, жена брата, как насчет засвататься? Ой, жена брата, ой, жена брата. А вы не нурбатырым? Ой, женге. Ага, тыңдап көрейік, кәнекей. Ой, женге. Бәрекелді. Құтта болу. Келесен. Не болт, не болт, не болт, сестренка. Не болт, не болт, не болт, сестренка. Былай көрістейік. Екемін. Былай ба? Не болт, не болт, не болт, сестренка. Дета кезет. Бәрекелді. Чотан, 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 қарындас. Келесе, кеттік. Мұхият тыңдаңыз, әбегем. Сердце мое дрожит. Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр дрожит. Месте сердце моим звук домбыры звучит. Жүрегім дірілдейді, жүрегім. Ау? Дірілдейді. Не дірілдеп? Жанар Дугалова. Жанар Дугалова дірілдеп тұр? Өлең дірілдеп тұр. Енді не дірілдейді енді? Әркім, әр жер дірілдейді, любой ситуацияда. Абай ағамыз дірілдеп тұр қазір. Өлең дірілдеп тұр. Тыңдап көрейік. Кеттік, арғарай. Он с тобой играется, играется осторожно. Он о других думает, думает осторожно. Мене харанс, мене. Он с тобой играется, играется осторожно. Он о других думает, думает осторожно. Қайрат Нұртас. Қаян? Кәне? Ойна. Бенімен бейдер. Осторожно. Байқа, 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 тыңдап көрейік, кәне? Сенімен ойнап жүрім, ойнап жүрім, байқа. Келесі сонымен соңғы ән. Я смотрю на небо, звезды там считаю, среди этих звезд тебя нету зая. Асман қарым. Сосын? Жолды санаймын. Сосын? Кім айтады? Өй, ойлам қаған депсі? Кім айтады? Абай бөгейді. Тыңдап көрейік! Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың қарайлым, арманы талай. Бәрекелді Абай аға! Керемет болды деп ойлайым, қалай көңіңізден шықты ма біздің аудармалар? Керемет, бірақ кеше аударған кезде бір басқа бір әуендер сияқты аударады екен. Мен ба? Иә. Енді мен слух жоқ қой енді. Енді мен сіздікіндей. А Марат сенің әдемі болып тұр кәдімгі солай. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай. Қой деп кетті. Рахмет достар. Абай аға әдемі әндеріңіз көптен бола берсін. Рахмет. Бізді осында керемет әндеріңізбен қуанта беріңіз. Абай бегей, қызықтаймыз. We'll be right back.
қызды мен талай жүре алмайсың ойлатпай қолым жетпей өзіңе көзім қызады қалма мені ұнатпай сап-сары қыз қаймақтай оттай жанған көзіңе көзім қызады аламын деп талайлар қолын созады жеткізбейді ау өзіңе жолдың ұзағы аққу болсаң адамым көлдің қонағы жаным саған жете алмай көзім қызады қызу қызады кеттің өзің таныспай өртенемін қамыстай қарындастың жүрегі таудай мұз әлі арманыммен алыспай кетсін мейлі алыстай жаным саған бәрібір көзім қызады аламын деп талайлар қолын созады жеткізбейді ау өзіңе жолдың ұзағы аққу болсаң адамым көлдің қонағы жаным саған жете алмай көзім қызады қызу қызады жете алмай көзім қызады аламын деп талайлар қолын созады жеткізбейді ау өзіңе жолдың ұзағы аққу болсаң адамым көлдің қонағы жаным саған жете алмай көзім қызады қызу қызады құрметті телекөрермендер, Қызықтаймыз бағдарламасы еліміздегі ең керемет жобалардың бірі. Қызықтаймыз бағдарламасына шығармашылық табыстар тілеймін. Көрермендеріңіз көп болсын. Ишин бәрін арнаң
ендеше аяқтаймыз. Бірақ сізбен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше. Дұрыс па? Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі аптада кездескенше, дәл осы жерде. Кездескенше, достар. Марат Мырзабек Еркебұлан, Заратуш Тарапбаев. Әр жексенбі сайын сіздермен бірге. Сіздер үшін.